жалпы 5 зал бар, 3 экспозициялық аймақ бар. Қазақтың ханы Абылайдың Ресей патшайымы Екатерина Алексеевнаға жазған хатының түп нұсқасы. Қазақ жерінде ең алғаш рет жылқы малын қолға үйретілген ғалымдар анықтады. 2014 жылы 7 қарашада елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың ашылуымен өткен ашылуы болғандықтан. Конгресс холл көпсалалы кешеннің мүмкіндігі өте ауқымды. Түрік әлемінің талбесігі, рухани астана Түркістан ежелден әлемге әйгілі қала. Облыс орталығын айналған Түркістан бүгінде мәдени ошақтарымен де жаңа кейіпкенген. Ұлттық өнер мен заманауи дәстүрлердің өз дәрежесінде өзі өркендеуі қасиетті өңірдің рухани тұрғыда түлеп, түрленіп, дами түсуіне негіз болмақ. Сондай-ақ шаһар туристік әлеуетімен де Самарқан, Бұхара, Хиуа сияқты қалалармен терезе теңестіре алар анық. Екі дүние есігі, ертүріктің безігі атанған Түркістан төрінде бай мәдениетіміз бен тағдырлы тарихымызды айғақтай түсетін тағы бір нысан бар. Ол ұлы дала елі орталығы. Ұлы даламыздың тарихын өзіндік дизайнерлік безендіру, өзіндік көркемдік пайымдау және бірегей режиссерлік шешімдер көмегімен оның мәдени қырлары арқылы жаңғырту жолға қойылған. Кинетикалық, интерактивтік, анимациялық және аудио-визуалды технологиялардың арқасында Ұлы дала ел орталығы Қазақстандағы жоғары технологиялық нысандардың біріне жатады. Бұл ретте жәдігерлер ғылыми негізделген материалдар, шынайы археологиялық олжалар негізінде түпнұсқалықты қолдана отырып қайта жасалған. Технологияны топтастыру, экспозиция тақырыптық белгілері бойынша әртүрлі жәдігерлерді ұйымдастыруды көздейтін кешенді тақырыптық негізінде жүзеге асырылған. Ұлы дала ел орталығы бұл елбасымыз, тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Ұлы даланың жеті қыры мақаласы аясында салынып, жасақталған. Яғни былайша айтқанда сол мақаладағы айтылған ойларды халыққа көрнекті түрде көрсету мақсатында және Ұлы дала ұлттық брендін дамыту мақсатында жасақталып отыр. Келушілерімізге мақаладағы айтылған барлық металлургия, Ұлы даланың жеті қырының мақаласындағы атқа міну мәдениеті, Ұлы даланың Қазақстан территориясынан табылған алтын адамдардың көшірмелері, сонымен қатар Түркі еліндегі Қазақстанның рөлі осы жайында, алма мен қызғалдақтың отаны Қазақстан осы жайында келушілерге көп мағлұматтар берді. Жалпы 5 зал бар, 3 экспозициялық аймақ бар. Олар металлургия залы, атқа міну мәдениеті залы, Ұлы даланың жауһарлары залы, яғни алтын зал деп аталады. Одан бөлек Түркі әлемі, Қазақстан Түркі әлемінің алтын бесігі залы және елбасы залы. Және де мынау тұрғанымыздай болашақ залы. Үш экспозициялық аймағымыз бұл Ұлы даланың Жібек жолы экспозиция аймағы, сонымен қатар Қызғалдақ пен Алманың отаны деп аталатын экспозициялық аймақ және Қазақ хандарына арналған экспозициялық аймақтарымыз бар. Сәулетті әрі мән маңызы зор жаңа нысан елбасының Ұлы даланың жеті қыры атты еңбегіне ерекше екпін береді. Өткен жылы ғана құрылыс аяқталып, биылғы наурыздан бері қызу жұмысқа кіріскен музей рухани астананың айшығына айналған Әзірет Сұлтан Қорық мұражайының дәл жанында. Ал енді бір жағы Түркістанды түрлендірген керуен сараймен шектесіп жатыр. Ғимарат Атырау облысының Түркістанға жасаған сыйы. Ғимараттың құрылысы 2019 жылдың сәуір айында басталып, 2020 жылдың қазан айында аяқталған. Жалпы ауданы 6128,7 шаршы метрді қамтиды. Түркістанның төрінен бой көтерген, еліміздің болашаққа бой сермейтін, бағдарын айқындайтын, халықтың сенімділігін арттырып, тарихи санасын жаңғыртуға жаңа жол ашатын орталық бас сұққан қонақты таңдандырмай қоймасы анық. Музей табалдырығынан аттаған адам 10 минутқа созылатын голографиялық шоуды тамашалап, бірден керемет әсер алады. Онда көне түркілердің пайда болуынан бастап, даму тарихы түгелдей баяндалады.
бір гектарға жуық аймақталып жатқан ұлы дала ел орталыға түрк әлеміне танымал хандар мен билер мұражайы. Жалпы аумағы 6200 шаршы метр. Ғимарат қазақ хандығының құрылғанынан бастап жаңа дәуірге дейінгі әр түрлі тақырыпқа негізделген тарихи заманауи 9 залдан тұрады. Ұлы дала тарихын толық қанды ашу мақсатында мемлекетіміздің негізін қалаған қазақ хандарына да осында экспозиция жасақталған. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл экспозицияда қазақ тарихында өзіндік рөл атқарған, өзіндік ерекше көзге түскен 8 хан орналастырылған. Ең бірінші 1465 жылы қазақ хандығын құрған Керей мен Жәнібек хан, және де 16 ғасырда ру аралық қақтығыстарды болдырмау мақсатында Қасым ханның қасқа жолы атты заңдар жинағы жарық көрді. Содан кейін 17 ғасырда Қасым ханның қасқа жолын толықтыру мақсатында Есім ханның ескі жолы деген заңдар жинағы жарық көрді. 18 ғасырда Тәуке хан 300-дің билерінің басын біріктіріп, Тәуке ханның жеті жарқысы атты өзінің заңдар жинағын енгізді. Алдарыңызда тұрған экспозиция, яғни жақында ғана біздің орталығымыз осындай құнды бір жәдігермен толықты. Яғни қазақтың ханы Абылайдың Ресей патшайымы Екатерина Алексеевнаға жазған хатының түп нұсқасы. Бірінші қабатқа түбі бір түркі халқының баға жетпес құндылығы күлтегін ескерткішінің үшінші көшірмесі қойылған. Бұған дейін күлтегін ескерткіші Қазақ хандығының 550 жылдығына орай Астана қаласындағы Еуразия ұлттық университетіне, одан кейін ұлттық музейге қойылған болатын. Әдебиетіміз бен мәдениетіміздің қайнар бастауында тұрған күлтегін ескерткіші енді міне Түркістан төрінен де лайықты орын алды. Бұл күлтегін ескерткіші Моңғолияның Кошицайдан ойпатында 1889 жылы табылған. Байқасаңыздар, екі тілде жазылған екен. Алғашқы негізгі бетінде көне түркі руына жазуы, келесі бетінде, яғни Қытай тілінде жазылған. Алғашқы бетінде түркі лингвистикасында 40 жазу үлкен жазуды білдірген екен, және де сол жағындағы 13 жазу бізде кіші жазуды білдіреді. Бұл жерде жалғыз күлтегін батырдың, яғни батырлығы жайлы емес, сонымен қатар сол уақытта Шығыс түрік қағанаты кезінде болған хандар туралы, және де сол уақыттың тарихы баяндалады. Байқасаңыздар, жоғар жағы 5 бұрышты, сонымен қатар айдаһар бейнесі көмкерілген болатын. Айдаһар бейнесі не себепті көмкерілген десек, себебі сол уақытта Шығыс түрік қағанаты Қытайдың Тан империясымен бірге өте көп деген соғыстар жүргізген болатын. Кіреберіске көзге алдымен түсетіні ежелгі наным бойынша өмір ағаш саналатын бәйтерек. Ата бабаларымыз оны киелі ағаш немесе әулие ағаш деп санаған. Кесуге немесе оған қандай да бір зиян келтіруге тыйым салған. Бұл бәйтерек үш әлемді байланыстырушы дәнекер ретінде көрсетіледі. Қасиетті ағаштың тамыры жер асты әлемінде, діңі жерде, ал тәжі көкте. 9 тамыры 9 экспозициялық аймаққа апарады. Жоғарыдан қараған кезде тамырлар күн сәулесіне ұқсайды. Ағаш құрылымы қазақ халқының дәстүрлі ою-өрнектеріне негізделген. Бұл бізде өмір ағашы, сонымен қатар бәйтерек ағашы деп аталып көрсетіледі. Бәйтерек сөзінің этимологиясына тоқталатын болсақ, бай сөзі, яғни дыбыстық әріптерге ұшырап, бәй, сонымен қатар бәйшешек, бәйбіше деген мағынада үлкен, бірінші деген мағынаны білдірсе, терек сөзі парсы тілінен дарақ, яғни ағаш деген мағынаны білдіреді. Бұл сол уақыттағы алып ағаш дегенді түсіндірме сөзігімен түсіндіріледі. Сонымен қатар түркі мифологиясында бәйтерек үш әлемді байланыстырған екен. Яғни тамырлары бізде жер асты әлемін, діңі осы әлемді, яғни адамдар, жануарлар өмір сүретін әлемді, және де жоғар жағы көкті рухты деп атап көрсетеді. Сонымен қатар бұл бәйтерек ағашы өте көптеген біздің аңыз апсаналарда, мифологияларымызда кездеседі. Келесі ретте фольклорлық этнографиялық дәстүрлерге сәйкес стилдендірілген қазақ халқының қара шаңырағы киіз үй түрінде орындалған ұлы дала металлургиясы, ұлы даланың салт аттылық мәдениеті,
Олы дала жауқарлар атты залдар келушілер назарына ұсынылады. Киіз үй бейнесіндегі бұл залдардың қабырғаларында аудио-визуалды сүйемелдеу, жарнамалық бейнені көрсетуге жоспарланған мозаикалық экрандар орнатылған. Залдың төртінші экспозициясына елбасының Теміртау метал балқыту комбинатында метал балқытушы болып жұмыс істеген кезде киген металлург киімінің көшірмесі, метал сынамаларын алуға арналған құралы және дайын болат өнімінің макеті қойылған. Одан бөлек залдан қола дәуірінің пышағы, күмістен жасалған зергерлік бұйымдар мен қалыптарды тамашалай аласыз. Елбасымыздың жеті қыры махалласы аясында салынған бұл ғимарат Ұлы дала елі орталығы деп аталады. Жалпы бұл зал атқа міну мәдениеті деп аталады. Алдарыңызда тұрған Ботай жылқысының сүйегінің реконструкциясы. Жалпы ең алғашқы біздің заманымыздағы дейінгі 4-3 мың жылдықта Қазақ жерінде ең алғаш рет жылқы малын қолға үйретілген ғалымдар анықтады. Ұлы даланың салтаттылық мәдениеті залы бірнеше аймақтан тұрады. Екі жағында бейне мазмұны бар жарық диодты экрандардан қазақ мәдениетіндегі жылқылардың рөлі, дүниетанымы, жылқыларды міну және қолға үйрету тарихысында бейнероликтер көрсетіледі. Орталықтағы аса құнды жәдігерлердің бірі Ботай жылқысының сүйек қаңқасы да осы залда көпшілік назарына ұсынылған. Залдағы витринадан ежелгі түркі ел әміршілерінің аң стилінде жасалған киімдерінің әшекейлерінде тамашалауға болады. Бұл әшекейлерде жыртқыштар мен жүйрік аңдар, олардың өзара арпалысы мен түрлі қимылдары бейнеленген. Алдарыңыздағы ер тұрмандар, скифтік, ұғындық, түркілік және қазақы ерлер. Бұл ерлердің революциясын көрсетіп қойғамыз мұнда. Алғаш кезде осылай пайдаланғандығы бүткіл әбзелдерімен, жабдықтарымен, өмілдірігі, құйысқаны, үзеңгісі, тартпасы барлық жабдығымен қойылған мұнда қарасаңыздар. Саптама етігі шалбарына, шалбардың өзі осы алғаш кезде осы атқа міну кезінде пайда болғандығын туралы айтылады. Елбасының Ұлы даланың жеті қыры мақаласында Ұлы даланың ұлы есімдерін насихаттау керектігі ерекше аталынған. Осыған орай, орталықта Ұлы даланың рухани көсемдері бейнеленген арнайы қабырға бар. Ол экспозицияда тек қазақ халқы үшін емес, күллі түркі жұрты үшін еңбек сіңген тұлғалар: Әл-Фараби, Қожа Ахмет Яссауи, Қорқыт Ата, Мұхаммед Хайдар Дулати, Жүсіп Баласағұн, Шоқан Уәлиханов, Абай Құнанбаев, Әлихан Бөкейханов, Мұхтар Әуезов, Әлкей Марғұлан, Қаныш Сәтбаевтың бейнелері бейнеленген. Музейдің ерекше әсер қалдырарлықтай бір түсі – алтын адам залы. Бұл арадан 1969 жылы Есік қорғаннан табылған алтын адам мен 1999 жылы Аралтөбе қорғанынан және біздің дәуірімізге дейінгі 8-7 ғасырларға тиесілі елеке сазы қорымынан кездескен алтын адам реконструкцияларын тамашалауға болады. Сондай ақ залдың оң жақ бұрышында фотосессияға арналған бұрыш орналастырылған. Онда кез келген адам Пазырық мәдениетінің қорғанынан табылған әйгілі кілемнің алдында таққа отырып, сақ көсемінің немесе патшайымының бейнесінде суретке түсе алады. Музейдегі негізгі залдардың бірі еліміздің тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа арналған. Халқымыздың өткені мен болашағын жалғаған нұрлы жол көпірі шыныдан жасалған.
Бұл елбасымыздың халқына деген саф таза көңілімен риясыз пейілін білдіреді, дейді музей қызметкерлері. Көпірдің сүйеніші елбасының қолтаңбасы түрінде жасалған. Сонымен қатар залда елбасының қоғамдық марапаттарының көшірмелері және түркі өркениетінің сәулетшісі ретінде саяси өмір баянының кезеңдері ұсынылатын фото және бейне контент көрсетіліп тұрады. Бір кереметі, Қазақ хандығы залындағы хандар бейнесі тұрған жерге қарай өтіп, тетікшені бассаңыз, еліміздің кәсіби актерлері хан бейнесіне еніп, қанат сөздерін жолдайды. Яғни келушілер хандардың бейнесін көріп қана қоймай, олардың ел бірлігін, ынтымағын үндеген өміршең өсиетін естиді. Ежелгі дәуірлерге сапар шектіретін ұлы дала елі орталығында қонақтарға жоғары деңгейде қызмет көрсетіледі. Орталығымыз келушілерге аптаның 5 күнінде жұмыс істейді, яғни дүйсенбі күні ғана демалыс, қалған күндердің барлығында сағат 9-дан кешкі 7-ге 19:00-ге дейін келушілерге қызмет жасайды. Орталығымызда 3 тілде жақсы меңгерген экскурсия жүргізушілеріміз бар, ағылшын, орыс, қазақ тілдерінде және түрік тілдерінде де жүргізуге мүмкіндік бар. Сонымен қатар орталыққа келушілерге билет бағасы ересектерге 500 теңге, студенттерге 250, оқушыларға 150 теңгеден. Сонымен қатар орталықта қазіргі таңда 6865 жәдігеріміз бар. Оның ішінде құнды жәдігерлеріміз бар, және негізгі қордағы, және қосалқы қордағы жәдігерлеріміз бар. Орталықта жалпы барлық залдарымызда бізде видео контент жасақталған, яғни келушілер сол экспонатты көзімен көріп, яғни видео контентте сол экспонат туралы нақты толығырақ деректер алуға мүмкіндігі бар. Орталықтағы келешек күннен елес беретін ерекше орын бар. Бұл болашақ залы. Зал Қазақстанның болашағына арналған. Дизайны жарқын кеңістікке негізделген. Рельефі шығыс ою-өрнектер бейнесінде орындалған. Келушілерге тұрақты даму, ұтқырлық, деректерді сақтау, виртуалды шындық тақырыптарын көрсететін экспозициялар ұсынылады және Қазақстанның болашақ туралы негізгі көзқарас LED-экран арқылы бейне контентте ұсынылады. Бейне контент елбасының 2050 жылға арналған стратегиясының негізінде жасалған. Елбасы өзінің ұлы даланың жеті қыры мақаласында Қазақ жері алма мен қызғалдақтың отаны болып саналатынын атап өткен. Алматы ауылының арғы атасы Сиверс сорты Қазақстаннан бүкіл әлемге жібек жол арқылы таралғаны, Асқақ Алатаудың баурайы алма мен қызғалдақтың тарихи отаны екені ғылыми тұрғыда дәлелденген. Осы дақылдарды орталыққа келушілерге кеңінен таныстыру мақсатында жеке экспозициялық кешені осы агромәдениетке арналған. Бұл аймақта 3 сегменттен тұратын алтын реңкті алма түрінде қондырғылар қойылған. Ойын сауық жасау үшін генетикалық жүйе қолданылған. Музей өткен тарихты бүгінмен ұштастырып, кейін ұрпаққа болашаққа аманаттайтын маңызды мәдени орталық. Ол сонымен қатар мұнда бас сұққан әр адамның таным көкжиегін кеңейтіп, төл тарихына деген құрмет сезімін арттыра түсетіндігімен де құнды. Жахандану заманында жаңаша түргенген Түркістанның тағы бір мәдени жауһары
көпсалалы конгресс хол кешені. Жақында ғана бой көтерген заманау үргідегі сәулетті нысан Түркістанның ажарынай шықтап, шағар шырайын арттырып тұр. Үш қабат кешенің жалпы аумағы 14 000 шаршы метр. Кешен мемлекеттік форумдарда, мәжілістерме съездерді өткізуге лайықталып салынған. Сыйымдылығы, техникалық жабдықталуы, жайлылығы тұрғысынан алғанда, бұл үш шараларды жоғары халықаралық деңгейде ұйымдастыруға таптырмас орталық. Екі мың он төртінші жылы жетінші қарашада елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың ашылуымен өткен ашылуы болғандықтан сол кезде халықтарға пайдалануға ел игілігіне берілді. Түркістан сарайы концерттік ұйымы болып ашылды Шымкент қаласында. Сол жерден 2018 жылы атауы өзгеріп, қайтадан Түркістан сарайы болып өзгерді. Енді 2020 жылы 13 қыркүйекте біз Түркістан қаласына келуіміз, өйткені оңтүстік Қазақстан облысы, Түркістан облысы болып атауы өзгергеннен кейін бізді осында көшіруге көшірді. Бізді осы жаққа көшірді. Содан бері конгресс холл көпсалалы кешенінде жұмыс атқарып келеміз. Біз өзімізге жылдық жоспар әзірлейміз, шығармашылық бөлім болсын, шаруашылық бөлім болсын, жылдық жоспармен жұмыс істейміз. Және де жоспардан тыста біздің іс-шаралар болады, соларды өткіземіз. Және де қойылған жылдық жоспарды аптасына, айлығына деп есептерін беріп, соларды атқаруға тырысамыз. Конгресс холл көпсалалы кешені әлемдік сапа стандарттарына сай көпсалалы бағытта қызмет көрсетуді көздейді. Сондай-ақ, келі шаһардың өсіп-өркендеуіне үлес қосып отырып, Түркістан мен Қазақстанның мәртебесін көтеру тұрғысында қызмет етеді. Мақсатымыз жаңалыққа жаршы болып, халыққа қуанышты сәттер мен ұмытылмас сезімдер сыйлау, дейді ұжым қызметкерлері. Конгресс холл көпсалалы кешенінің мүмкіндігі өте ауқымды. Оны айтатын себебіміз біріншіден, Түркістан облысындағы ең үлкен концерттік залымыз бар. Мың адам сыйымдылығындағы концерттік залымыз бар. Ол концерттік залда Италияның еуропалық шүр деген музыкалық аспаптар шығаратын фирманың полный барлығы қамтамасыз етілген жабдықтармен жасалған. Барлық эстрада әртістерінің, жұлдыздардың барлық деңгейдегі концертін өткізуге мүмкіндігіміз бар. Үлкен залда қыстың күні отырғатын орындықты жылтатын жүйе бар, жаздың күні салқындататын жүйеміз бар. Ғимарат толығымен камерамен қамтамасыз етілген қауіпсіздік, және де өртке қарсы барлық қауіпсіздік шаралары, жүйелері орнатылып, барлығы толыққанды 100% жұмыс жасау жатыр. Конгресс холл көпсалалы кешенінің үлкен залында синхрондық аударма бөлмесі бар. Шетелдік іс-шаралардың, шетелдік азаматтарға арналған құрал саймен жабдықталған синхрондық бөлмеміз бар аударма. Және де тікелей эфирді жүргізуге арналған бізде 360 градусты айналатын өте мықты жоғары качествадағы камерамен жабдықталған. Ғимараттың бірінші қабатында халықаралық мемлекеттік жиналыстар өткізуге арналған бірнеше мәжіліс залдары орналасқан. Сонымен қатар галерея, вокал, грим бөлмелері де жасақталған. Мұнда келушілер үшін барлық жағдай жасалған. Бірінші қабатқа кірген бойда көзіңіз түсіп, керемет ойға жеделейтін жаңа Түркістан облысының орталығы, Түркістан қаласының тарихына арналған көркем өнер, қолөнер бұйымдарының мұражайы. Бұл орында келушілердің танымдық қызығушылығын арттыру, бос уақытты әсерлі өткізу, ұлттық мәдениетіміздің құндылықтарын насихаттау, төл тарихымыз бен өнер туындылары арқылы рухани жігерлендіру мақсатында жергілікті суретшілер мен қолөнер шеберлерінің көркем шығармаларынан көрме қойылған. Бізге балдар жаңа биге келеді. Жасөспірімдер биі, және де кішкентай бүлдіршіндердің би группасы бар, соған келеді, және де бізде фитнес бар. Қазір заманда енді ол заман талабына сай керек нәрсе болғаннан кейін осы жақын жерде жұмыс істейтіндер абитут уақытысында келіп, бос уақыттарын соған пайдаланады. Және балалар бөлмесі бар. Келушілер жаңағы фитнеске келсе, мысалға баласын қайда тастарын білмей жатса, бізге келіп балалар бөлмесіне тастап кетіп, өздері спокойно барып айналыса береді. Осы уақытқа дейін түрлі мәдени іс-шаралар өткізген кешен жұртшылық тарапынан лайықты бағасын алып үлгерді.
ғимараттың әдемілігі мен архитектуралық тапқыр шешімдері көпті таң қалдырмай қоймайды. Бүгінгі күні Конгресс холда 30-дан аса қызметкер бар. Басым көпшілігін жастар құрайды. Қызметкерлердің барлығы дерлік ұйымшыл, өзісінің мамандары. Бізде облыстық, республикалық деңгейдегі және ТМД елдерінен келген төмендегі өздеріңіз байқағандай суретшілердің симпозиумы өтті. Үшінші қабатта орналасқан мәжіліс залымызда. Өте жоғары деңгейде баға беріп кетіп жатыр. Барлығы разы. Мынандай облыста, жалпы Қазақстанда, жалпы ТМД-дағы теңдесі бір ғана ғимараты бар. Қатарында ғимарат екендігін өздері алға тартып айтып кетті. Біз 100-ге жуық штатымыз бар. Жаңа айта кететіндей, үлкен залдағы оператор қызметіндегі музыкалық операторы, свет, дыбыс операторларының барлығы осы жерде орнатқан итальяндық мамандардан бір ай сабағын алған, сертификаттары бар, барлығы мамандандырылған мамандармен жұмыс жасап жатырмыз. Сонымен қатар, шығармашылық ұжымдарға арналған екі залда камералық симфониялық халық аспаптар, тағы басқа оркестрлердің жұмыс жасауына жағдай жасалған. Сондай-ақ, заманауи техникалармен жабдықталған кәсіби дыбыс жазу студиясы бар. Ішкі қабырғалар акустикалық арнайы дыбыс жұтқыш материалдармен көмкерілген. Студияға қазіргі заман талабына сай сандық аппаратуралар орнатылған. Туристік фирмалармен келісім шарт жасауға арналған орынның бар екенін де атаған жөн. Заман талаптарына сәйкес техникалық құралдармен жабдықталып, тапсырыс берушілерге баспаханалық ақылы қызмет түрлерін ұсынатын, типографиялық және жарнамалық жұмыстарға арналған орындар да бар. Кешеннің хореография залы да ерекше. Мұнда би станоктар мен би дайындықтарына арналған заманауи үлгідегі сапалы төсеніштер, айналар орнатылған. Көркем гимнастика, фитнес және түрлі жанрдағы би үйірмелерінің дайындықтары осында жүргізіледі. Дәл қазіргі уақытта үш шақты, үш бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Яғни енді қазағымыздың өзінің ұлттық билері, қазақ ұлттық билері және әр ұлттың билері, және классикалық этюдтар, классикалық билер, және қазіргі заман талабына сай жастардың жандай ынтасына байланысты заманауи билерді өтіп жатырмыз. Заманауидің өзі бір қазір көбейіп кетті ғой, хип-хоп дейді, кью-поп дейді, әртүрлі өздерінің ынтасы соған бұрып тұрады. Қазақ ұлттық биін барынша қоссақ та бәрібір заманауи биге бейім болып кетеді. Кішкентай 6 жастан бастап 18 жасқа дейін қыздар қабылдап жатырмыз ғой, бірақ ішінде көбісі, мысалға 100% алатын болсақ, 70% заманауи биге бейім. Кешенде әртүрлі бағыттағы іс-шаралар өте жоғары деңгейде ұйымдастырылады. Кез келген талап үдесінен шыға алатын конгресс холл Түркістанның көркіне көрік қосып, тарихи мекен мәдениетінің қайнар көзіне айналып келеді.